Мамандардың мәліметіне сүйенсек, Шымкент қаласында жылына мыңдаған азамат жұмыспен қамтылады. Бірақ олар қайда орналасып жатыр? Бұл сұрақтың жауабы сіз бен бізге беймәлім. Өйткені миллионды мегаполисте әр жылы ашылатын зауыт фабрикалар жоқ. Аталған тақырып қоғамдық кеңес отырысының күн тәртібінде қаралды. Өтірікті шындай, шынды құдай ұрғандай етіп айтатындарға шүйліккен кеңес мүшелері ауыл шаруашылығын сыртқа сырып қою, ақылға қонбайтын іс екенін алға тартуда. Толығырақ әріптесі Мақсат Тоқсанбай тарқатсын. Шымкентте аты болған мен заты жоқ жұмыс орнына қызметке орналасатындардың саны көбейді. Мұның өзіндік себебі де бар. Әңгіменің әлқисасы былай. Елімізде халықтың табысын арттыру бағдарламасы қабылданды, бірақ оның жұртқа тигізіп жатқан пайдасы шамалы. Ең алдымен жергілікті жерлерде тиімді жұмыс жүргізілуі керек деген президент Қасым-Жомарт Тоқаев әкімдерге жыл сайын әрбір 10 мың тұрғынға 100 мың жұмыс орнын ашуды тапсырды. Берілген тапсырма орындалу қажет. Бірақ сөзбен емес, іспен. Бірнеше уақыт бұрын ағымдағы жылы 3-ші мегаполисте 10 мыңдаған адамның екі қолына бір күрек ұстатылатындығы айтылды. Өсекке айналған есепті естігендердің көбі аң-таң. Өйткені миллионды қалада мыңдаған адамды жұмысқа тартатындай, жыл сайын жаңа зауыттар ашылып жатқан жоқ екендігі баршаға аян. Аталған мәселені назарға алған қоғамдық кеңес мүшелері де статистикалық мәлімет шындыққа жанаспайтынын алға тартуда. 300 адам бір жерге орналаса, елде шулай бір жерде жұмыс орнын ашылып барады. Ондайды көрмеймін мен. Мысалы, орда болса орда индустрия фабрикасы жұрттың бәрі шулап барды, онда 300 орын жұмыс орны ашылды. 13 мың адам қаяқтан жұмыс орны ашылғанын білмеймін мен. Былтырғы жылы 5 мың адам жұмыссыз ақ деп еді, 13 мың адам қаяқтан шыққан. Мына шифрды жөндеп айтсаңдаршы. Агроөнеркәсіп кешенін әсіресе ауыл шаруашылығы және өнімін өңдеуді дамыту үкімет пен әкімдер үшін басты басымдық болуға тиіс деген президент тапсырмасы Шымқалада қаншалықты орындалып жатыр? Бүгінгі таңда миллионды қалада 35 мың гектар ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер бар болғанымен, оның 70%-дан астамы егінге қолайсыз. Дегенмен оған қарамастан егіннің ебін тауып ісін өрге дөңгелетіп отырған кәсіп иелері жетерлік. Бірақ миллионды қалада мемлекет басшысының жолдауы тасада қалып кеткен сыңайлы. Оған мына сөз дәлел. Ауыл шаруашылығы саласында жалпы 15 миллиард теңгеге 8 жоба тақылады осы 23-ші жыл бойы. Сонда кешегі парламенттің қоспа отырысында президент сөйледі, ауыл шаруашылығын көтерудің барлық жағдайын қарастыру керек. Мен бүгінгі күнге шейінгі істелінген шараларға қанша көңіл толмайды. Сонда осы тастап кете береміз ба? 720 миллиардтың 15 миллиард болып қалған жоқ деген қалай түсініп болады? Енді біз қаламыз еліміздегі 3-ші мегаполис, республикалық маңызы бар қала. Біздің қаламызда өндірілген егіншілік, мал жаятын жер жоқ, басқа жоқ, оны да ескеру керек қой. Қазақ заманында қоқан сөз бар, ораза намаз тоқтықта дейді. Егер де ауыл шаруашылығын осылай сіздер сияқты былай сыртқа сай беретін болсаңыздар, халық аштығы бар. Халықтың асырайтынын тек қана ауыл шаруашылығы. Сіз маған жайылым жоқ, егетін жер жоқ, жарайды. Онда соны ауылда өсіргендерді өндіруге болады ма екен? Сол жағын ойлау керек қой, тек қана бір мәселені ойлап тастамай. Келесі мәселе, қалада жол жүру ақысы қымбаттауы мүмкін. Яғни алдағы уақытта арнайы төлем картасы арқылы төлеген жағдайда 90 теңге, қолма-қол 180 теңге болып өзгермек. Шымкент қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдар басқармасы басшысының сөзіне сүйенсек, қымбатшылықтың өзіндік тиімді тұстары бар көрінеді. Дәлірек айтсақ, балаларға жеңілдік қарастырылған. Яғни бүгінгі күні біздегі балалар 15-7 жасқа дейін тегін жүреді да, 7 жастан 15 жасқа дейін балалар 50% жеңілдікпен 35 теңгемен жүреді. Біз осы 15 жасқа дейін балалардың бәрін тегін жүреді деп отырмыз. Жаңа Қазақстанды құру жолында білексіз бана іске кіріскен президент жүйелі тапсырмалары мен жолдаулар жасап жатыр. Бірақ сөзден іске көшуді қаперіне ілмегендер өткен уақыттың еншісіндегі кеменің желкендей әрекеттен аса алмауда. Біздің мақсат аққа күйе жағу емес, тек өтірікші бел асырғанмен ел асырмайды дегендей халыққа жалған цифрларды ұсынып жабулы қазан күйінде қалдырмау жүйесі тиылса деген ұстаным. Мақсат Тоқсанбай, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.